экономикасына пайдасы заводта, бұлау яна бүдіретін заводта. Нұрсұлтан қаласының тұрғыны Асқар Қайырбек, міне қазір өзінің қарсылығын білдіріп, бәйтеректің алдына келіп тұр. Ол бұғанға дейін айтылып жүрген Қазақстанда Қытай Халық Республикасы инвесторлары қатысқан 55 завод салынады деген мәселеге байланысты. Бері қарай бір құлақ салыңыздар. Мынау Қытайдың 55 заводы біздің осы 40 айының 11-і 12-сінде Тоқаев Мырза Қытайға сапарлап барады. Оның мақсаты осы 55 заводты кіргізу Қазақстанға. Мінекей қараңыздар. Бүкіл Қазақстанды алып жатыр тарыдай шашылып. Бұл деген сөз 55 заводтың артында 55 қала болады Қытайдың. Ол 55 миллион Қытай деген сөз. Бұл қазақты жою. Сондықтан бұған тоқтау жасау керек. Бұны тоқтату керек. Егер қазақ ұлт болып қалғың келсе, енді арман қарай ұрпағыңды қазақтың салт-дәстүрімен тәрбиелегің келсе, онда мынау Қытайдың заводтарын тоқтату керек. Бұл Қытайдың халқы ертең кіргеннен кейін әрбір жерден, әрбір облыстан ертең олар автономия сұрайтын болады. Қазір Монголияда автономия алды олар. Қытай кіріп алды. 3 миллионға жақын монголдық халық болса, 3 миллионға жақын Қытай кіріп алды. Енді осындай мақсат мынау бізге атом бомбасынан да ауыр қасірет. Өйткені Қытай кіргеннен кейін оны шығара алмаймыз. Енді бізге айтады, кейбіреулер айтып жүр. Бір ай күтейік, бір жыл күтейік, жарты жыл күтейік. Біз бір күн күте алмаймыз. Біз осы Тоқаев 11-і, 12-сі күні Қытайға бармауын талап етеміз. Тіпті осы заводтардың кері кетілуін, кері Қытайға кетуін талап етеміз. Өйткені бұл қазақ үшін ақыр заман, халайық. Ойланыңыздар. Қазір біз кемедегінің жаны бір. Мына жерде тұрған жігіттер, қырып жүрген адамдарды, анау ауылдағы қойшыларды, барлығының тағдыры бір. Өйткені Қытай келсе, ешкімді аямайды. Ол ертең қазірдің өзінде аз ұлттарды түрмеге қамап, жасанды айыптар тағып, олардың барлығын санасына үлкен соққы жасап, оның ішінде көптеген адамдарды кәдімгідей қасапқа салып жатыр. Мүші ішкі органдармен сауда жасап жатыр. Ол бизнес ертең қазақтың жеріне келсе, қазақтарға да осы жасалады ағайын. Егер бүгін оянбасаңдар, 11-і, 12-ші, 40-ы Тоқаев біздің Қытайға сапарлап барады. Есік ашық, Қытайға айтуы барады ол. Келіңдер, заводтарыңды сала беріңдер. Еш алаңдамаңдар. Қазақтар ұйықтап жатыр деп барады ол. Бұған қарсы шықпасақ, ертең ұрпақтарыңыз Қытайға айналады. 55 заводта бастықтар Қытай болады. Ал қазақтың жігіттері қап қара болып сол жерде жалшы, малай, құл болады. Басқа жол жоқ. Қазірдің өзінде шетелдіктер отыр бүкіл жерде. Шетелдіктер бүкіл заводтарды басқарып отыр. Құл болып жүрген қазақ ол жерде. Олардың еңбекақысы 3-4 есеге төмен. Бұл болмау керек олай. Бұл біз өз жерімізде өзіміз құл болып жатырмыз деген сөз. Ағайын, сондықтан бұл Қытай заводтарын, бұл осы Қытай заводтарына деген дайындық ол. Біздің санамыз үйреніп қалды. Сондай алыс жалақыға, сондай бейшара күй кешіп, өз жерімізде қайыршы болып өмір сүруге. Енді оны тоқтау салдырып, бүгін біз бас көтермесек, онда біз құраймыз. Тоқаев мырза, менің екінші талабым саған арналады. Сен жасанды президентсің. Сен бір адамның ықпалымен ғана президент болдың. Халық сені сайлаған жоқ. Сондықтан сен президенттігінен бас тарт. Сен Қытайға деген сапарыңнан бас тарт. Сен қазаққа деген жауыздығыңнан бас тарт. Сонда ғана сен мүмкін кешірілесің. Менің мынау 55 завод, бұл бізге кезінде Назарбаевтың сүйіншілеп хабарлаған 55 завод, ағайын қараңдар. Міне 55 завод. Бұл қазаққа ақыр заман. Бұл ақыр заман. Сондықтан
оны тоқтату керек. Дұрыс, дұрыс. Қолдаймыз. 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 Ендігі бір айтатыным, 55 заводқа қарсы бізде құрылтай өтеді. 30-шы тамызда ағайын. 30-шы тамыз күні. Бұны Сырым деген жігіт хабарлады. Сырым Абдрахманов. Бірақ ол кейбір оған сенеді, кейбір оған сенбейді. Әркімнің өз ойы, бірақ бізде қазір бізде таңдау жоқ ағай. 11-ші 42-ке дейін біз екі рет құрылтай жасап, екі рет жиналуымыз керек. Бірінші 30-шы тамызда біз талап қоямыз үкіметке. Екінші 8-ші 42-те біз нәтижесін сұраймыз. Осылай жиналмасаңдар, құрайсыңдар ағайын. Қазағым, басқа ұлттар өз елдеріне кетеді ертең. Орысы өз еліне кетеді, басқасы өз еліне кетеді. Қазақтың байлары да кетеді қарап жан жаққа. Қазақтың сорлы қарапайым халқы қиналады. Ол ертең құрайды. Біз ұлт ретінде жойыламыз ағай. Осыны ойлаңыздар. 30-шы тамыз күні құрылтайға жиналайық ағайын. Дұрыс, қолдаймыз, қолдаймыз. Қолдаймыз. Оян қаза. Назарбаев, мырза, сен ең залым адамсың. Сен қазақсың ба? Әлде сен қалмақсың ба? Кіреме, өліме. Айтшы сен маған. Сен қазақ болсаң да, қалмақ болсаң да, қазақ кешірмейтін қылмыс жасадың. Сен оның бетін қайтарып, сен оның тоқтатылуына күш салмасаң, саған жеті атаң, жеті ұрпағыңа дейін қарғыс. Ол қалады халықтан. Есіңде болсын. Сен соның бетін қайтарғың келсе, мынау 55 заводты тоқтат. Мынау бізге атом бомбасынан да ауыр алапат ағайын. Бұны тоқтату керек. Жайылып жатыр бүкіл Қазақстан картасымен. Бүкіл облыстарды алып тұр мынау. Қараңыздар мінекей. Бүкіл облыста жатыр. Мынаның бәрі заводтар мінекей. Бұл жайласа, онда біз құрымыз. 55 миллион Қытай тоқтамайды. Бұл 55 заводтың артында мыңдаған заводы басқасы келеді ағайын. Болды. Сонымен біз құрымыз. Сондықтан бұған тоқтау. 30-шы тамыз құрылтайға жиналайық ағайын. Қолдаймыз, қолдаймыз. Құрылтайға жиналамыз. Талап қоямыз. Қытайшылдарға жол жоқ. Қазақтың киелі құрылтайында Қытайдың 55 заводын қайтарамыз. Үкімет отставка. Бізде қазір 30-шы тамызда қосанып шақырса да келу керек ағай. Өйткені бұл жерде бізде амал жоқ. Жиналу керек. Құрылтай ол халық. Мәселе кім шақырғанда емес. Мәселе халықтың сол жерге келіп, өз талабын айтып, өзінің шешімін айтып, сонда табанды түрде тұру керек. Дұрыс. Шегініп, 1-2 сағатқа ешкім ет асып отырған жоқ. 1-2 сағатқа келіп, бәрін сынап, мінеп, кетіп қалмаңыздар. 30-шы тамыз күні келіп, талаптарыңызды қойыңыздар. Және оның орындалуын бір нәтижеге жетуге табандап тұрыңыздар. Сонда ғана нәтиже болады. Және 8-ші тамызда біз тағы да жиналуымыз керек. Өйткені біз нәтижесін білуіміз керек ағай. Дұрыс. Менің айтарым осы. Қолдаймыз. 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 Құрылтайға жиналамыз. 30-шы тамыз құрылтай. Билік отставка. Билікке отставка. Бұл Нұрсұлтан тұрғыны халық сайламаған президент Асқар Қайырбек, ол өзінің талабын айтты. Келісім шартта күші жоқ. Мына Нұрсұлтанның ортасындағы бәйтеректің маңына келіп, маңайдағы адамдар оны тыңдап, қарап, оқып. Жапония. Жапонияға біз ризамыз. Қазақ халқын қолдап, геноцидке қарсы олар жаңағы Қытайға өздерінің ойын айтты. Осы дұрыс еместігін айтты. Сондықтан жапон халқына мыңалық. Жәнібек қожа қазір
Астанада, Нур-Султанда полиция келмейді, тиіспейді, демократия. Маңғыстауда қалай? Сам основное, что он... Мне ничего там, что написано? Ең қызығы, мен жерде адамдар өте көп, бәрі мына жексенбі күні демалып жүр. Бірақ тек бәрі таңғалып қарайды. Бақылап тұрғандар болмаса, ешкім қасына жақындап келген жоқ. Мына жерде адамдар өте көп. Бәрі тек бір көрініс тамашалағандай, жай қарап қана отыр. Туристер де бар екен Жапониядан келген. Оларға аудармашысы аударып беріп еді, олар таң қалып. Жай қарады дағы, бірақ пікір айтпады. Бұл Асқар Қайырбек, Нұрсұлтан қаласының тұрғыны. Бүгін жексенбі күні Нұрсұлтандағы бәйтеректің алдына шығып, өзінің Қазақстан үкіметінің Қазақстанға Қытайдан инвесторлар тарту жөніндегі ұсынысына соған қатысты бағдарламасына өзінің қарсылығын білдірді. Біздің билік сатылып кетті. Енді біздің билік рұқсатты бере береді. Билікте сенім жоқ. Билік рұқсатты бере береді. Енді ол ақшаға бәрі сыйлайды. Оны енді көптеген нұрсұлтандық белсенділер міне қолдап жиналған. Күн жексенбі болғасын, әрі күн шығып тұрғасын, да қыдырып жүрген адамдар өте көп. Міне полиция өкілі, екі полиция қыз, мынандай көлікпенен айнала қарайды, бірақ ешкімі қасына келген жоқ. Вообще это намерение их, мое личное мнение, в 25-м году этот уже переворот сделать здесь. Ну, чтобы здесь им забуриться и переворот военный. Бізге бір ай күту керек болмайды, бізге екі ай күту керек болмайды. Бір жылдан кейін Қытайдың бүкіл күшіне енсе ол әскер кіргізуі мүмкін мысалы. Онда бізде амал болмай қалады. Сондықтан бізге мәселен осы 11-ші, 12-ші қыркүйекке дейін шешу керек бұл мәселе. Ағай, осыған нық бір жұдырық болып жиналмасақ, біз қазақ ретінде құраймыз. Қазақ ретінде біз жойыламыз жер бетінен. Қазақта мақал бар, көрту көл болса, көлеге келеді дейді. Алтау ала болса, ауыздағы кетеді дейді. Төрту көп бе, алтау көп бе.
қазақ біз мыңға татимыз, алдырмаймыз ешкімге. Сондық заң бар қазір. Біз орта ғасырда өмір сүріп жатқан жоқпыз. Заң менен бәрін тыюға болады. Біз өз ішімізде мықты болсақ, бір-бірімізбен ала болмасақ. 30 тамыз күні құрылтай болады. Осы Қытай заводтарын тоқтату үшін. Сондықтан жиналайық ағай. Бұл Нұрсұлтан тұрғыны Асқарбек Қайырбектің жалғыз адамдық пикеті.